Аппақ ұлпа түседі тербетіліп, жер бетін ақ мақпалмен көмкеруге. Жан дүние кетеді ұйқыға еніп, қаймыққандай аязбен жүздесуге. Жабырқаулы мінезі адамдардың, айдауға жүргісі жоқ жануардың, жұтқан ауа лезде буға айналып, жүздерін ызғар шалған балалардың. Қардан төмен иілген сұр бұтақтың үстінде бүркеңдейді тоңып торғай, сырласып өз-өзімен қояды әлсін, көктемнің жайма шуақ күнін аңсай.